Армысыздар, аймақтың басты арнасында қорытынды жаңалықтар студияда ақпараттар легімен Гауһар Мұса, сурдо аудармада Айгүл Жұмашқызы. Қымбатты көрермен, бүгін көретіндеріңіз. Алматы облысында алып ет комбинаты салынуы мүмкін. Бүгін Ақштың Tyson Foods компаниясының өкілдері Амандық Баталовпен кездесіп аймақтың инвестициялық мүмкіндіктерімен танысты. Біздің қазіргі мақсатымыз Қазақстан бойынша ақпарат жинау. Алып комбинат салу үшін мал басы жеткілікті. Мүмкіндіктері кем болса да, құқықтары тең. Талдықорғандық мүмкіндігі шектеулі азаматтар пандустар сапасына наразы. Біз содан базардың сыртына барып, болмасаң қайлы жерге барып, азбандаймыз, жерден тосып алыңыздар да. Өйткені водительдерге кіріп шығуға мүмкін емес. Өмірде өзенде арнасымен ағып жатыр. Оқ сапат сана сандығында. Биыл наурызда Қызылағаш оқиғасына 10 жыл толады. Өстіп өлеміз ба деп ойладық қой. Жыладық. Құдайға тауба аман қалдық. Осы күнге тауба деймін. Америкалық Tyson Foods компаниясы өз желісін Қазақстанда дамытқысы бар. Әлемдік деңгейдегі агробизнес құрылым өкілдері рет комбинатын салу үшін республика аймақтарымен танысып жүр. Әзірге талап таңдауларына сәйкес келетін бірден бір аймақ Алматы облысы сынды. Бүгін компанияның вице-президенті сиыр етін өндіру бағыты бойынша бас директоры Миллер Шейн бастаған делегация Алматы облысына келді. Амандық Баталовпен кездесіп өңірдің инвестициялық мүмкіндіктерімен танысты. Tyson Foods әйгілі бренд. Ет өндіруден әлемде екінші орында тұр. 60 жылдық тарихы бар. Өнімі 100 мемлекетте сұранысқа ие. Құс, сиыр және шошқа етін өңдейді. Жылдық табысы 42 миллиард доллардан асады. 146 мың жұмыс орнын беріп отыр. Алпауыт. Әзірге өндіріс ошақтары Ақш, Қытай мен Индияда ғана. Төртінші желісін Қазақстанда ашқысы бар. Ақш инвестициясын тарту ел президенті Қасым Жомарт Тоқаевтың қалауы. Америкаға сапарында Асқар Маминде Tyson Foods компаниясының басқарма төрағасы Джон Тайсон мен заманауи агро мультипротеин индустриясын дамыту туралы келісімге қол қойысып келгентін. Американдықтардың бұл келісі Қазақстан бойынша инвестицияларына тиімді аймақты анықтау. Very good meeting, and you know there's plenty of opportunities within Kazakhstan. Біздің қазіргі мақсатымыз Қазақстан бойынша ақпарат жинау. Алып комбинат салу үшін мал басы жеткілікті. Инфрақұрылым дамыған, логистика қолайлы болуы шарт. Соны анықтап саралауға келдік. Республиканың солтүстік аймағын көрдік. Кеше Алматы қаласы әкімдігі бірнеше ұсыныс жасады. Енді Алматы облысын көрмекпіз. Үлкен жоба, үлкен инвестиция, үлкен мүмкіндіктер. Tyson Foods салмақ комбинат алып, жылына 500 мың ірі қара өңдерлік, 2 мың жұмыс орнында. Инвестиция 300-500 миллион доллар аралығында. Кластерлік дамуға да ықпалы зор. Комбинат маңында санитария, химия, картон, қалбыр өнімдері зауыттары салынуы заңды. Қысқасы, Tyson Foods қай аймаққа келсе, экономикасын күрт көтерері айғақ. Тиісінше Амандық Баталов әлемдік компанияны мейлінше үгіттеп жатыр. Таяуда үкімет отырысында іскер ұсыныс жасаған, ал бұл жолы сауатты инвест таныстырылым жасатты. Тиімді локациялық орындарды таныстырды. Сіздердің Қазақстанды таңдауларыңыздың өзі дұрыс шешім. Жері суық құнарлы. Елі еңбекқор. Малды бапты өсіруге икемділік этникалық бір ерекшелігі. Ал Алматы облысын таңдасаңыздар тіпті ұтымды болады. Аймақта мал басын күрт көбейтуге қажет алғышарттың бәрі бар. Жер көп, азықтық база жеткілікті. Елдегі сояның 90, жүгерінің 80, қант қызылшасының 70% бізде өседі. Қаратал мен Балқашта көп жылдық табиғи шөп мол. Амандық Баталов барын салды, жанын салды. Инвесторларға барлық жағдай жасалатынын айтты. Қызықтырып бақты, комбинат салуға қолайлы жерлерді ұсынды нақты. Іскер батыл ұсыныстар жасады. Өзіндік харизмасымен де баурады. Американдықтар кездесу барысында бастарын жиі шұлғып отырды. Көнгендей. Бірақ соңғы шешімдерін кейінірек кеңесе келе жарияламақ. Әзірге анализ жасап жатыр. Аясында Алматы облысындағы бірнеше локациялық нүктелерді аралап шықпақ. Әкімдеріңіз өз облысы үшін бәріне дайындығын көрсетті. Аймақ мүмкіндіктерін тамаша таныстырды. Біз әкім ұсынған локациялық орындарды көріп шығамыз, жан-жақты зерделейміз. Америкаға барған соң директорлар кеңесінде баяндама жасады.
жасаймыз. Шешімі сол жерде шығарылатын болады. Ет зауыты қайда, қашан салынады, қашан инвестиция құйылады. Бәрі-бәрі сол кезде ұйғарылады. Гүлжанат Мақұлжанова, Абзал Нүсіпов, Жетісу телеарнасы. 2019 жылы облыстық қоғамдық кеңесте 90-ға жуық мәселе қаралды. Онда халықтың әртүрлі қоғамдық ұйымның кәсіпкерлердің және тағы басқа сала қызметкерлерінің көкейтесті мәселесі тыңдалды. Бүгінде оның дені оң шешімін тапқан. Қоғамдық кеңестің отырысында облыс әкімі Амандық Баталов өңірде атқарылған жұмыстарды қорытындылады. Облыс экономикасы ілгері. Былтыр 48 мың жаңа жұмыс орны ашылды. Оның 31 мыңнан астамы тұрақты жұмыспен қамтылды. Мұның барлығы өңірде ашылған кәсіпорындардың жемісі. Бюджет көлемі 500 миллиард теңгеге жетті. Оның 226 миллиарды өзіндік кіріс. Жиында Амандық Баталов атқарылған жұмыстармен қатар алдағы жоспарлармен де бөлісті. Алматинская область сложился 4,5%. Өткен жылдың қорытындысы бойынша өңірлік өнім көлемі 4,5%-ға өсіп, 3 триллион теңгеден асты. Мен мақтанышпен бұл өте жақсы көрсеткіш екенін айталам. Енді биылғы мақсат өнім көлемін 586 миллиард теңге, оның 252 миллиардын өзіндік кіріске жеткізу. Бұл аймақтағы әлеуметтік мәселенің 75% шешуге мүмкіндік береді. Алматы облысы ауыл шаруашылығы әлеуеті зор аймақ. Бұл салада келер жылы рекордтық көрсеткіштер күтіледі. Оған агроөнеркәсіптік кешенде ұсынылып жатқан жаңашыл жобалар негіздейді облыс әкімі. Жаңа технологияларда енгізу көзделген. Газдандыру мәселесі де назардан тыс қалған жоқ. Бүгінде өңірдегі 144 елді мекенге табиғи газ тартылған. Биыл Текел қаласы мен Ескелді, Балқаш, Кербұлақ, Көксу аудандарындағы ауыл арасына газ жүйелерін жүргізу қолға алынады. Бұл жұмысқа инвесторлар тартылып, биыл кешендегі газдандыру мәселесін толығымен шешілмек. Мұнан бөлек облыстағы үш ауысымдағы мектептер мәселесі шешіліп, тұрғын үй құрылысы жалғасатынын жеткізді. Построили мы 894 тысяч квадратных метров жилья на 25. 2019 жылы 894 мың шаршы метр баспана қолданысқа берілді. Бұл 2018 жылмен салыстырғанда 25%-ға артық. Нұрлы жер 7-20-25. Бақытты отбасы аясында 2449 отбасы баспаналы болды. Қатарында көп балалылар да бар. Ал 2020 жылғы жоспарға сәйкес 3600 отбасын, оның ішінде 2400 көп балалы тұрмысы төмен жанұяларды тұрғын үймен қамтамасыз етуіміз керек. Облыста атқарылып жатқан жұмыстармен танысқан қоғамдық кеңес мүшелері көкейтесті сауалдарын қойды. Маңызды мәселенің бірі дәрігерлер тапшылығы. Біздің өңірде дәрігерлер аз. Бұл мәселені қалай шешіп жатырсыздар? Қазір біздің облыс Алматы қаласындағы дәрігерлерді дайындайтын Асфендияров атындағы жоғарғы оқу орнымен келісім жасадық. Ақша бөлінді, гранттар да қарастырылған. Қазір әр аудан басшысына жас дәрігерлерді баспанамен қамту бойынша ұсыныс жасасын деген тапсырма бердім. Қазір әзірленіп жатыр. Жарықтың негізсіз қымбаттауы мен табиғи газ мәселесін қатаң бақылауға алу қажет. Облыс белсенділерінің бұл талабы да жиында айтылды. Қазір орынбасарларымда ауыс түйіс болып жатыр. Мен жауаптыны белгілеймін. Сол жұмысты толық жүктеймін. Табиғи газды тартуды бақылау қаламын. Ал жарықтың тарифі бойынша біз өңірден артылған қаражат есебінен жарық бағасын 4%-ға дейін төмендетіп отырмыз. Бірақ бұның негізсіз қымбаттауына жол бермейміз. Жарық бағасын жіті бақылауға алыңыздар. Басқосуда жол сапасы, мүгедектерге арналған оңалту орталығы, балалар ойын алаңы, жолдағы қауіпсіздік және тағы да басқа мәселелер көтерілді. Мұнда айтылған әр проблема облыс әкімі өз бақылауына алды. Жиын соңында қоғамдық кеңес мүшелері Амандық Ғаббасұлына ризашылықтарын білдірді. Айтуларынша өңірдегі қай салада да өсім бар. Осы қалыптан таймаса, жетісулықтар биыл да мол жетістіктерге қол жеткізетініне сенім білдірді. Өңір басшысы атқарған жұмыстарға өте жақсы деген баға беріп тарқасты. Мадина Берқызы, Назир Хамзин, Жетісу телеарнасы. Қорғаш шекара маңы ынтымақтастық халықаралық орталығы ақпан айының соңында дейін жабылады. Еске сала кетейік, бұған дейін шекара бекеті аспан асты еліндегі жағдайдың ушығуынан 15 ақпанға дейін жабылған еді. Әлі күнге коронавирустың жұғу қаупі сейілмегендіктен мерзім ұзартылды. Бұл туралы Алматы облысы әкімдігінің баспасөз қызметі хабарлады. Айта кетейік, өңірдегі Қытай Халық Республикасымен шекарада 6 кеден бекеті бар, оның 4-і Ұйғыр және Панфилов ауданында. Ақпан айының соңында
арғарай шешім қарастырылатын болады. Осы уақыттар алғанда уақытта тиімді пайдалану мақсатында сонымен қатар халықтың пікірін тыңдай келе Қорғас ғимаратын модернизация өткізу мәселесі қолға алынды. Хабарымызды жалғастырамыз. Жол азабын жүрген білер. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің Алматы облысы бойынша департаменті мамандары Талдықорған Өскемен тас жолдарында мониторинг жұмыстарын жүргізді. Нәтижесінде республикалық маңызы бар жолдарда талап ережелерді сақтамаған жауаптыларға 40 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынды. Сондай-ақ Қазавтожол ұлттық компаниясы City Construction Co. мердігер компаниясының ұжымымен танысты. Тексеру тобы тез іске кірісті. Ескі автожол бойындағы әрбір олқылықты назардан тыс қалдырған жоқ. Мына кедір бұдырлы аймақ автокөлік жүргізушілеріне үлкен кедергі. Уақытылы күтім жұмыстары жүргізілмеген. Оның үстіне егістік алқабына жиналған судың тас жолды шайып кету қаупі бар. Жауаптылар жақын арада бұл жерге құбыр қоямыз деп сендірді. Салынып жатқан жаңа трасса қапталындағы ескі тас жолдың жай-күйі осындай. Бұл Қызылағаш пен Сарқан ауданы арасындағы жолдың 140-шы шақырымы. Жауған қар мен жаңбырдан терең ойықтар пайда бола бастаған. Жауапты City Construction мердігер компаниясы қызметкерлері бұл үшінде ескерту алды. Маңдарын түзілетіңіздер. Қазір базаға барып, қағаз алып отырамыз. Мына жерден түсінді. Мына жақын арада февраль айында мына мысалы жаңбырда жауды, күн жылынып кетті. Бүгін аяғасына тағы да қар жауып отыр. Енді қар еріп отыр. Соған байланысты кер жолын сасаңыз, кер бүгін күні осындай болып тұр. Жамамай жатқанына 2-3 участок бар. Оны біздің компания қысқа уақытта кемшілерді бәрін жоямыз. Орына келтіреміз бәрін. Айналмалы жолдардағы анықталған кемшіліктің бірі ескі трасса бойындағы жол белгілері стандартқа сай биіктетілмеген. Алматы Өскемен автожолының қайта жаңарту жұмыстарын жүргізіп жатқан 287-ші және 410-ші шақырым аралығына тексеру жүргіздік. Мәселен, тексеру жұмыстарына сәйкес жердің беткі қабатының бұзылуы және жол қозғалысын реттейтін тиісті құралдардың тиісті түрде орнатылмауына байланысты кемшіліктер анықталды. Анықталған кемшіліктерге сәйкес хаттамалар толтырылып, нұсқама берілді. Қазіргі таңда Талдықорған Өскемен бағытында қатынайтын жаңа автожол салынуда. Оның 313 шақырымы Алматы облысына қарасты аймақ. Қыстық кезеңге байланысты жол құрылыс жұмыстары тоқтаған. Дегенмен дайындық жұмыстары тоқталған жоқ. Мердігер компания қызметкерлері күндіз-түні тынбай жұмыс істеуде. Жаңағы Қазавтожол компаниясының тарапынан мердігер компанияға тапсырма қойылған 1 сәуірге дейін биылғы жылға, 20 жылға қажетті құрылыс материалдарының 70% дайындау керек. Қазіргі таңда бізде битум дайындалған, қажетті шағыл тастардың 40% дайын тұр. Енді бізде қазір күндіз-түні жұмыс жасап, 2500 тоннадан астам шағыл тас өндіріп жатыр мердігер компания. Бізде 1 сәуірге дейін 70%-дан да асып түсеміз деген ойымыз бар. Жалпы City Construction компаниясы тарапынан автожолды жаңғыртуға 500-ден астам техника жұмылдырылған. Бұл жерде құрылыс мерзімі кезінде 4000-ға жуық адам жұмыс істейді. Талдықорған мен Өскемен аралығындағы дәл осы сияқты шағыл тас өндіретін 5 участкі бар. Медет Жұмабай, Абылай Құттықбай, Жетісу телеарнасы. Арбаға таңылған азаматтардың мүмкіндігі шектеліп отыр. Бұл талдықорғандық мүгедектердің жан айғайы. Олардың айтуынша қоғамдық орындарға шаһардағы мекемелерге кіріп шығу қиындаған. Ерекше күтімді қажет ететін азаматтарды көтеріп шығаратын құрылғылар талапқа сай емес. Ал пандустар жоқтың қасы. Мүгедектер өзекті мәселелерін біздің арнамызбен бөлісті. Яхия Еркінбек бірінші топ мүгедегі. Қимыл қозғалысы шектеліп арбаға танылғанына 10 жылдан асқан. 30 жастағы азаматтың жарымен 2 баласы бар. Ол күнделікті тіршілікте орталыққа және әртүрлі мемлекеттік мекемелерге жиі шығады. Айтуынша қаладағы бірқатар мекемеге кіріп шығуға мүмкіндік жоқ. Мәселен, Қазпоштада. Мұнда мүмкіндігі шектеулі азаматтарға бар жағдай жасалған. Мекеме күзетшісі көмекшісімен 30 секунд ішінде көмекке келді. Арбадағы азаматтарды арнайы көтеру құрылғысына отырғызып, ғимаратқа кіргізді. Жылдам қызмет көрсеткенмен көтеру механизмі талапқа сай болмай шықты.
Казахстан Көкшетау шығарып атыр екен ғой инвалидный коляскалар. Солардан сұраймыз размер. Шахардағы көп ғимаратта мүгедек жандардың кіріп шығуына жағдай қарастырылмаған. Пандус жоқтың қасы. Ал стандартқа сай бекітілген құрылғы арбаны көтере алмайды. Яғни бұл мекемеге кіруге мүмкіндік жоқ. Мұндан бөлек қала орталығындағы сауда орталықтарында пандустар бар, бірақ тым биік орналасқан. Бұл да арбадағылар үшін қауіпті. Сондықтан олар міндетті түрде халықтан көмек сұрауға мәжбүр. Көмектесіп жіберіңіз деп жабақтап отырмыз. Енді сіздердің тараптарыңыздан, иә? Сіздердің тараптарыңыздан былай қарай жасақ қойсаңыздар, нұр үстіне нұр болар еді бізге. Біз басшыларымызға сіздің өтінішіңізді ескертіп айтамыз. Иә. Ескертіп айтамыз. Бұл жерге кіру мүмкін емес, сіне таксиге кіріп шығу. Біз содан базардың сыртына барып, болмаса ыңғайлы жерге барып, звондаймыз, мына жерден тосып алыңыздар деп. Өйткені водительдерге кіріп шығуға мүмкін емес. Жалпы ерекше күтімді қажет ететін жандарды қалада инватакси діттеген жеріне тасымалдайды. Орталықта арнайы көлік үшін тек екі орын қарастырылыпты. Яғни олар дүкенге жақын жерден түсуіне жағдай жоқ. Бұл мәселені қала әкімдігі бақылауға алды. Плана работ отдела. Бір ай көлемінде конкурс өтеді. Жазға дейін орталықта мүгедектерге арналған автотұрақ жол белгісін қоятын боламыз. Айта кетейік, облыс орталығында 6000-нан аса мүгедек бар. Оның 800-ге жуығы арбаға танылған. Олар қала әкімдігі ретте көрсеткен ыңғайсыз аумақтарды ретке келтірсе деп отыр. Ал жауаптылар бұл олқылықтар алдағы уақытта шешіледі деп уәде етті. Мадина Берқызы, Мәди Байбосынов, Жетісу телеарнасы. Кеген ауданда тіл орталығы ашылды. Енді кеңседе ересек жастағы ынта білдіруші азаматтар мемлекеттік тілді тегін меңгер алады. Бұған қоса мұнда ағылшын, орыс тілдері де оқытылады. Үш маман қызметке алынған. Айтуларынша орталық іске қосылғалы латын ғарпын үйренемін деген мемлекеттік қызметкерлер көп. Жалпы оқыту сабақтары аптасына екі рет өткізіледі. Курс соңында қатысушыларға арнайы сертификаттар табысталады. Жалпы тіл орталығы мемлекеттік тілдің мәртебесін көтеріп, үш тілдік қағидатын жетілдіруді көздейді. Аманды Баталовтың қолдауымен облыстық бюджеттен арнайы қаржы қарастырылып, игі бастама жүзеге асып отыр. Бұл өңір аумағында ашылған 10-шы тіл орталығы. Орталығымыз біздің елбасымыздың болашаққа бағдар рухани жаңғыру мақаласын жүзеге асыру, сонымен қатар мемлекеттік тілді мәртебесін көтеру мақсатында құрылып отырған орталық. Бұл орталықта қазіргі таңда 23 тыңдаушы бірінші лек бойынша жаңағы латын негізді графиканы қазақ әліпбиін меңгерту курсынан өтіп жатыр. Оған жалпы ересек адамдар, мемлекеттік қызметшілер, жалпы бюджеттік сала қызметкерлері, оған ешқандай шектеу жоқ. Жалпы халықты оқытамыз бұл орталықта. Биыл Қызылағаш оқиғасына 10 жыл. Айтып келмейтін табиғаттың тосын апаты 2010 жылдың 10 наурызында болған еді. Түгелдей бір ауыл тасқын су астында қалып, қайнаған тірлігі бірақ сәтте тоқтаған. Қапияда бейқам жатқан ана мен бала өрістегі мал жанға дейін қызыл судың құрбанына айналды. Өзекті өртер оқиғаның өкініші ұмытылмасы әрине анық, бірақ тіршілік өмір үшін күрес тоқтаған емес. Кешегі сын сағаттағы бастан өткерген Қызылағаш бүгін қайта түлеген. Баланы бауырына басқан ана әйгілі Қызылағаш оқиғасындағы басты көрініс. Арада 10 жыл өтті, бүтіндей бір ауылды жайпаған апаттың ізі санада әлі күнге қалып қойды. Ал аман қалғандар тірлігі бүгінде басқаша. Қызылағаштың бүгінгі келбеті көз қуантарлық. Бүгінгі келбеті дейміз, бүгіннен бұрын кешегісі болған. Тоғыз жолдың торабындағы тас мүсін соны айғақтап тұрғандай. Апат құрбандарына арналған ескерткіш көрген жанның көңілін толқытпай қоймайды. Әкеге қолғанат болып жүгіріп жүрген тасқын 10 жаста. Дәл Қызылағашты су басқан күні өмір есігін ашқан. Бүкіл ауыл дүрлігіп апатпен арпалысып жатқан кезде анасы бойындағы баласын аман алып қалумен есі шығады. 9 ай күткен толғағы тап сол күнге тура келген. Әке жүрегі де жамандықты сезгендей көлік тауып алдымен жұбайын перзентханаға жеткізуге асығыпты. Таң ата сүйіншілеген хабар жетеді. Жолға шығарып әйтеу талдырған қарай әмінесін жеткізген. Осы жағдай менің болып кетті, мен өзім осы. Құдайға шүкір, енді өзірге барған аман есен босанып, ел жұрттың арқасында. Енді 10 жыл болды, одан бері қарай 10 жыл болды. Балаларым да өсіп, алдарына кетті, тасқыным да бейіл міне. 11-ге кеп қалды ғой міне.
Бұл ерде етіп әзі қолыған ат болып жатыр осы. Малға қарайды, анау қарайды, мынау қарайды. Сол енді құдайа шүкір деп жатырмыз енді. Бала тасқынның табиғаты тіптен бөлек. Елгезек, тым жылдам қимылдайды, зерек. Мұғалімдері де, ауылдағылары да жай бала емес деп жиі айтып жатады екен. Үйдің кенжесі болса да жауапкершілікті бір кісідей сезінеді. Періште арманы тәртіп сақшысы болу. Әке шешемді, әпкелерімді қорғап жүргім келеді дейді. Ал көктемдегі қорқыныштан кейінгі отбас қуанышы қазір осы тасқын. Мына бала дүниеге келсе, аман есен жаным қалса дедім, сол тілеуімді Алла тағалам берді. Аллаға шүкіршілік. Өте жақсы, ақылды, беспен оқып жатыр. Болашақта бір енді осы Қазақстанымның бір жақсы, бір азаматы болады деген үмітім бар, беспен оқып жатыр. Айшуақтың да аман қалуы екі талай еді. Е, ол да апаттың дәл ортасынан аман шықты. Ол кезде жасы небәрі 3-те болатын. Тереңдігі 5 метрлік топан су олардың да баспаналарын түгел басып кірген. Шарасыздан естері шыққан ата-анасы қауіпсіз деп моншаны паналайды. Алайда апат бой бермейді. 7 сағат бойы кеуделеріне дейін келген мұздай судың ішінде қалады. Өзім кетсем де қызым қалсын деген әкесі айшуақты таңға дейін төбесіне көтеріп тұрған екен. Енді аман қаламыз деп бардық қой, шын айтқан дейін моншаға. Содан айтып енді түнгі сағат 1:30 болғанда су келді. Су келген кезде моншаның есігін ашып қойдым. Моншаның есіктерін су жұлып-жұлып алып кетті ғой. Содан соңғы есікті, артқы есікті ұстап алып қалдық. Енді өлген деген осы екен дедік ол кезде. Енді қорқынышты өте. Баланы ұстап тұрдық, суға тигізбей. Ол ұйықтап жатыр ол кезде. Өмір мен өлім арасындағы сол сәт Дәукен ағаның әлі көз алдында. Есіне алып, көз жасына ерік беріп алды. 3 жасарлық періштенің періштесі қақты. Ол болмағанда кім біледі деп отыр. Таңата құтқаруға келе жатқан көлікті көргенде екінші өмірлері басталғандай. Мен 2:30 екен баталық мұза келді. Оның алдында 2 рет машина келіп, бізге жете алмай кетіп қалды. Содан баталық аға өзі келіп, мен жаным халықтың артығы емес, бәрімен бірге боламын. Не көрсек те бірге көреміз деп, соңында соғыс Урал машинамен келіп, бізді құтқарып алып шықты. Тәуекел деп. Амандық Абасұлы өзі барып аман алып шыққан айшуақ бүгінде 13-те. Әдемі қыз болып бой жетіп келеді. Ол да сол күнгі оқиғаны жақсы біледі. Ата-анасымен жыл сайын наурызда Құран бағыштап, еске алуды дәстүрге айналдырған. Келгенімізді естіген сәтте қолына қаламын алып, жүрек жарды алғысын өлеңге сыйғызды. Қасірет келді сол күні, жайпап кетті сол түні, топан су басты ауылды, ұмытпаспыз біз мұны. Халықты қайта құрғызды, үйлерді де тұрғызды. Баталов Мырзаға рахмет, еске аламыз біз бұны. Тіршілік тоқтаусыз, сол бір сұрапылдың өткеніне 10 жыл толды. Қазір Қызылағаш басқаша, қайта түлеген, жаңарған, бәрі жаңаша. Тасқыннан кейін ел билігі Қызылағашты қалпына келтіруге барын салды. Облыстан арнайы штат құрылды, күн-түн демеді, ауылға жан бітірді. Небәрі 3 айдың ішінде бүлінген нысандар бой көтеріп, қолданысқа беріле бастады. Тасқын тауқыметін тартқан елдің еңсесі көтеріліп, алды шаңырақ алып, шаттанып жатты. Заманауи үйлер, мектеп, емхана, мәдениет үйі. Қазір ауылда адам саны да өскен. Апат жылдарында мектепте 230-ға жоқ бала оқыса, бүгінде саны 630-ға жетіпті. Жалпы мектептің алғашқы іргетасы 1847 жылы қаланған, ол бастауыш мектеп болып қаланғандықтан бүгінгі таңда уже 1 ғасырға жуық мектеп тарихы болып есептелінеді. Содан бері апат жылдарынан бері бүгінгі таңда мектептің ішкі күйі десек болады, заманауи талаптарға сай жабдықталған. Оның ішіндегі айта кететініміз кең жолақты интернет желісі, онымен қатар физика, информатика, ағылшын кабинеттерінің заманауи талапқа сай құрал жабдықтармен қамтылуы. Қызылағаштықтардың негізгі кәсібі ауыл шаруашылығы. 620 түтін бар. Мал өсіріп, егін салып, жерден нәсіп тауып отыр. 150-ге жуық шаруа қожалығы жұмыс істейді. Ауылдағы ағайынның ендігі тілегі мамыражай күндегі тынымды тірліктерін маздату. Камшат Мұхамеджан, Қайрат Қазтұрған, Шетсу арнасы, Ақсу ауданынан. Жуырда Таиландта велоспорттың маунтинбайк түрінен Азия чемпионаты өтті.
құрлықтық бәсекеде Қазақстан құрамында өнер көрсеткен Алматы облысының екі спортшысы жүлдегер атанды. Ерлер арасында ел намысын қорғаған Денис Сергеенко күміс медальға ие болды. Ал Дамир Тұрсынғали 18 жасқа дейінгілер ішінде командалық сынға түсіп 3-ші орыннан көрінді. Жерлестеріміз елге оралысымен Шымкентте жалауын желбіреткен Қазақстан чемпионатына қатысты. Республикалық біріншілікте де жетісулық велошабандоздар білгенінен жаңылған жоқ. Денис бұл жолы да 2-ші орын иеленсе, Дамир екі қашықтық бойынша күміс және қола медальді жеңіп алды. Қос мықтыны жанкүйерлері жастар спорт сарайынан күтіп алды. Жалынды тілектерін айтып, құрмет көрсетті. Енді биылғы мақсатым жақсылап дайындалып, сборный командасына түсем, НОК тренировка істеу керек, Алматы облысына рахмет, тренерларыма рахмет, маған сборға ашып беріп. Сол қазір енді біз Астана қаласына кетейін деп отырмыз. Бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай. Назарларыңызға рахмет. Келесі эфирде жүздескенше аман сау болыңыздар.